Армысыздар, аймақтың бастарнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурда отырмада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Талдықорғандық шаруалар биыл 6000 гектарға жуық жерді игермек. Қазір оның 318 гектарына қант қызылшасы себіліп жатыр. 27-28-не дейін толық 318 гектарды себіп үлгереміз деп отырмыз. Сақтықта қорлық жоқ. Облыс орталығында дезинфекциялау жұмыстары екінші айналыммен жалғасуда. Бүгін 3-ші, 4-ші, 5-ші шағын аудандары залалсыздандырылды. 60%-ын уже біз дезинфекция жасадық. Биылғы пітір садақамен зекет басқаша берілет. Каспи.кз мобильді қосымшасы арқылы аударуға болады. Бір адам үшін берілетін пітір садақа мөлшері 370 теңге. Башылардың жауапкершілігі күшейтілді. Бұдан бұлай бағынышты қызметкері жемқорлық фактісімен ұсталса, оның заң бұзушылығы үшін бірінші башысы қызметтен шеттетіледі. Немесе өз еркімен отставкаға сұранын білдіруі қажет. Елімізде тұңғыш рет қабылданған заңнама министрлерден бастап олардың орынбасарлары облыс аудан қала әкімдеріне тікелей қатысты. Облыстық мониторинг тобы жүргізген тексеру бойынша бүгінге дейін 187 миллион теңге өңір қазынасына қайтарылыпты. Бармақ басты көз қысты әрекеттер мемлекеттік сатып алу кезінде болған. Жаңа заңнама бойынша талап тәртіп облыстық штаб отырысында талқыланды. Жауапкершілік күшейтілді. Мынандай жемқорлыққа түсіп тұрса, өзі қылмыс іс қозғалып және сот арқылы, сот шешімі шықса, қаулысы шықса, ол 10 күннен кейін өтініш жазып, оны кім тағайындады, мысалы, облыс әкімі тағайындаса, сол кісінің атына арыз жазуға міндетті. Сондай-ақ осы жиында Амандық Баталов облыста карантин кезіндегі тәртіптің сақталуын пысықтады. Бүгінгі күні ақпар бойынша өңірде COVID-19 жұқтырған 44 адам. Саны күннен күнге өсіп барады. Індетті ауыздықтаудың бірден бір жолы қауіпсіздікті күшейту. Десе де тұрғындардың салғырттығы әлі де орын алып отыр. Осыған байланысты облыс әкімі аудан басшыларына қатаң тапсырма берді. Ауыл енді мекендерді жиын той басқосу артық жүріс-тұрысты мүлде тоқтатуды міндеттеді. Бүгін еңбек ардагері Алматы облысының дамуына сүбелі үлес қосқан Леонид Мехноның туған күні. Талдықорған қаласының құрметті азаматы биыл 70 жасқа толып отыр. Мерейтойына орай облыс әкімі жеке қабылдап құттықтады. Леонид Васильевичтің жетісу өңірі үшін өткен еңбегі көпке үлгі өнеге екенін атап өтті. Солтүстік Қазақстан облысының тумасы 1972 жылы Өскемен құрылыс жол институтын тәмамдаған. Алматы облысына 1983 жылы келген. Бірнеше жыл қалалық жол бөлімі басшысы, облыстық басқармада бас инженер қызметін атқарды. 1996 жылы облыс орталығынан Талдықорған жолдары акционерлік қоғамын құрды. Аталған мекемені 2008 жылға дейін басқарды. Жалпы жетісу өңіріндегі жол құрылыстарына жауапты болған білікті маман қазір зейнетте. Басқосуда Амандық Ғаббасұлы туған күн иесіне құрмет көрсетіп, құрмет грамотасын табыстады. Очень доволен, что Амандық Ғаббасұлы карантинге қарамастан осылай ескеріп жатқандарыңызға алғысым шексіз. Мені еске алып, елеп ескергендеріңізге рахмет. Достарымды көріп қуанып қалдым. Сізбен бірге жұмыс істеп, дос болғанымызға қуаныштымын, Амандық Ғаббасұлы. Жұмысыңызға тек сәттілік тілеймін. Облысымыз қай салада да озат болсын. Хабарымызды жалғастырамыз. Талдықорғандық шаруалар биыл 5970 гектар жерді игеруді жоспарлап отыр. Ол үшін дихандар әуелі егіс алқаптарын жыртты. Тегістеп қойды. Қазір 318 гектар жерге қант қызылшасы себіп жатыр. Көктемгі дала жұмыстары жайлы тілші сюжетінен көрейік. Жерана серіктестігі былтыр 30 гектар жерге тәтті түбір сеуіпті. Ал биыл егістік көлемін 60 гектарға ұлғайтып, тұқым егіп жатыр. Ол үшін арнайы шетелден заманауи техникалар алдырған. Себебі бұрындары тәтті түбір себуге 5-6 күн кететін. Ал қазір жаңа техникалар күшімен бұл уақыт 2 есеге қысқарған. Бүгінгі күнге қант қызылшасында 2 трактор істеп жатыр. Алдында компактор, артында сеялка кетіп отырады. Жалпы полеларда 10-дан астам техника істеп жатыр. Көктемдік егілім жұмыстары жоспармен жүріп жатыр. Облыс бойынша жалпы 16100 гектар алқаптың 1500 гектарынан астамына тәтті түбір себілді. Осы мақсатта 740 шаруашылық жұмыс істеп жатыр. Талдықорғандық диқандардың да
үлесі аз емес. Талдықорған қаласы бойынша 360 шаруа қожалығы бар. Оған енді бізде қазір соның ішінде 11 хозяйство қазір қант қылшасы менен егуменен айналысып жатыр. Себеуді біз алдыңғы жаңбырдың басында 10-нан бастағанбыз. Осы ауарай ашық болатын болса, 27-28-не дейін толық 318 гектарды себе үлгереміз деп отырмыз. Рахат Рахымжанов, Ерлан Азамбай, Жетісу арнасы. Сақтықта қорлық жоқ. Талдықорғанда ауқымды дезинфекция жұмыстары жалғасып жатыр. Бүгін шаһардағы 3-ші, 4-ші, 5-ші шағын аудандар залалсыздандырылды. Оған 7 техника, 170-ке тарта әскери жұмылдырылды. Мамандар тұрғын үйлердің аулаларымен қоса подъезд іштерінде қамтып өтті. Жалпы күні бойы 305 үй дезинфекцияланды. Алда болашақ Көктөбе, Береке шағын аудандары жоспарда тұр. Айта кетейік, Талдықорғанда дезинфекция жұмыстары күн сайын жүргізіледі. Қаладағы 753 тұрғын үй, 248 аула екінші рет санитарлық тазалықтан өтіп жатыр. 60%-ын уже біз дезинфекция жасадық. Толымшы площадка бар, восточный микрорайон бар, орталық бар, екінші микрорайон, үшінші микрорайон бәрін біз уже жасап тастадық дезинфекциясын. Көшелерінмен жаңағы адам жүретін тротуар және аялдамаларын бәрін дезинфекциясын жасап, уже шетінен бәрін бітіріп атырамыз. Аулалардың бәрі жабылған, ол жерде жаңағы балаларға ойнауға болмайды. Жаңағы бірақ фактылар шығып жатыр, ойнап жатқан. Оған біз полиция тарапынан барып, әкімшілік жазасын тартып жатырмыз. Бір реттік 60 мың бетперде. Бүгін облыстық Қызылай қоғамы қызметкерлері медициналық маска таратты. Төтенше жағдай кезінде блокбекеттерде тынымсыз еңбек етіп жатқан дәрігерлер мен тәртіп сақшыларына барды. Кезекшілікте тұрған мамандардың қал жағдайын сұрап қажеттілігін білді. Әкелген бетперделерін үлестірді. Айта кетсек, аталмыш ұйымның қайырымдылық бастамасы болған емес. Бүгінге дейін олар Талдықорғандағы 50-ден аса отбасын азық-түлікпен қамтып гуманитарлық көмек көрсетті. Бұл медицинский маска дейді, бетперде. Оны на үйден шыға алмай отырған, бірақ жұмысқа барып жүрген, кішкене жағдайы, кішкене қазіргі кезде нашарлап, қиын жағдайда жүрген адамдарға таратамыз. Өйткені сатып ала алмайды кейбір адамдар. Өзгеде жаңалықтар, Алматы қаласында бір қатар кәсіпорын қайта жұмысын бастады. Жауаптылардың мәліметінше, ол жерлерде төтенше жағдайға дейін жұмыс істеген облыс тұрғындары болған. Енді олар карантиндік аумаққа, яғни мегаполиске кіріп, жұмыстарын жалғастыра алмайды. Алматы облысы бойынша мемлекеттік бас санитарлық дәрігері қаулысына сәйкес, жеке тұлғаның кәсіпорынға баруына тыйым салынған. Себебі ол өз денсаулығы мен жақындарының қауіпсіздігі үшін. Айта кетейік, қайта ашылған бірнеше құрылыс дүкенінде қазір тек техникалық қызметкерлер жұмыс істеп жатыр. Биылғы пітір садақа мен зекет басқаша беріледі, яғни төтенше жағдайға байланысты каспи.кз мобильді қосымшасы арқылы аударуға болады. Бұл туралы бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы мәлімдеді. Мобильді онлайн садақа беру жүйесі Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы және банк басшылығымен келісе отырып қосылмақ. Бұл жүйеге әр облыс пен республикалық маңызы бар қалалардағы орталық мешіттердің есепшоты енгізіледі. Осылайша кез келген азамат үйден шықпай-ақ пітір садақа бере алады. Айта кетейік, Қазақстан мұсылмандар діни басқарма төралқасы мәжілісінің шешімімен биыл бір адамға берілетін пітір садақа мөлшері 370 теңге деп бекітілді. Шартарапқа шолу жасасақ, әлемде тәж тажалын бүгінде 2 миллионнан аса адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індет 148 мыңға жуық адамның өмірін жалмаған. Ал қауіпті кеселден 554 мыңнан аса адам айығып қатарға қосылыпты. Жер жаһанда мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 215 елде тіркелген, негізгісі ақш елі. Мұнда індеттен өлгендер саны Италиядан да асып түсті, 35 мыңға жуықтады. Ал дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 1349, Қырғызстанда 489, Ресейде 47 мыңнан аса жағдай тіркелген.
Ақштың бірнеше штатында наразылық шеруі өтті. Кентукки, Мэриленд, Мичиган, Огайо, Техас және Висконсинның жүздеген халқы қала көшелеріне шыққан. Тұрғындар толқуына елде енгізілген төтенше жағдай себеп. Олар биліктен карантин режимін тоқтатып, жұмысқа шығаруды талап етіп отыр. Айта кетейік, Ақшта соңғы айда 22 миллион американдық жұмысынан айырылған. Қазіргі таңда елде тек жүйе құраушы кәсіпорындар қызметі ғана жүріп жатыр. Жалпы карантиннің қатаң талаптарына наразылық Бразилияда да өтуде. Тәж вирусы тек адамдарға ғана емес, жануарларға да кері әсерін тигізіп жатыр. Мәселен, Грузияда бүгінге дейін жергілікті тұрғындар мен туристер тамақтандырып келген үй-күйсіз жануарлар аш қалды. Тбилисиде бүгінде 43 мың қаңғыбас ит мысық бар. Қаңырап бос қалған көшелерден қараусыз қалған жануарлар күйзеліске түскен дейді мамандар. Сондықтан елде бұл мәселені шешу үшін арнайы жануарларды тамақтандыру құрылғылары қойылып жатыр. Оған 5 тонна жем құйылған. Жапония жағалауында қуатты жер сілкінісі болды. 6,5 балдық жер асты дүмпуі Афунато қаласынан 33 шақырым жерден өтіп, мұхиттың 41,5 шақырым тереңдігінде тіркеліп отыр. Әзірге табиғаттың тосын мінезінен зардап шеккендер туралы мәлімет жоқ. Сонымен қатар цунами қаупі елде жарияланбады. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Абай мұрасы, халық ұлағаты Сәкен Сейфуллин атындағы облыстық кітапханада республикалық онлайн конференция өтті. Ұлы ақынның 175 жылдығына орай ұйымдастырылған шараға белгілі ғалымдар қатысты. Хакім Абайдың шығармашылық мұрасы ұрпағы үшін теңдессіз қазына. Өлеңдері мен қара сөздері дүниетанымдық тереңдігімен, саяси әлеуметтік салмақтылығымен құнды. Оны көпшілікке насихаттау маңызды. Сәкен Сейфуллин атындағы облыстық кітапхана бастауымен өткен онлайн-конференция абайтанушылардың басын қосты. Тікелей эфирде ғалымдар Абай болмысы, оның шығармашылығы жайлы баян етті. Абай туралы айтатын мұра өте көп. Сол туралы мұны біздің жастар да қазір өте жақсы қызықты сұрақтарды қойып жатыр. Қашықтықтан жұмыс жасап отырғаннан кейін біраз үлкен кісілермен де онлайн түрінде кездесулер өткізілді. Жандарбекпен өткіздік, Бұлғақовпен. Ол жерде бізде 1133 оқырман қамтылды. Күйші Айбек Бекбосыновпен өткізілді. Ол жерде бізде 900-дей оқырман болды. Конференция барысында Семей қаласындағы ұлы ақынның әдеби мемориалдық қорық музейіне бейне саяхат жүргізілді. Абай әлемі кітаптар топтамасы таныстырылды. Оқырмандар онлайн кездесуде Құнанбайұлы жайлы тың деректерге қанықты. Жалпы шара ойшылдың 175 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр. Оған оңтүстік және шығыс аймақтарынан Алматы қаласынан ғалымдар тартылды. Төтенше жағдайға байланысты облыстық кітапхана қашықтықтан қызмет етіп жатыр. Яғни оқырмандар қазір мекеменің Инстаграм желісіндегі парақшасында QR-код арқылы өз қалаған кітаптарын ала алады. Яғни қорда 92 мың кітап болса, оның 1600-і электронды форматта беріліп жатыр. Амина Құдайберген, Әсет Дүйсенбек, Жетісу арнасы. Абай Құнанбайұлы ізгі ойлардың барлығын жинақтап қазақ халқына жеткізуге талпынған тұлға. Сол парасатымен дараланды. Абай өз өлеңдерімен қара сөздерінде шығыс және антикалық әдебиеттегі ежелгі дәуір ғұламаларының еңбектерін сүзіп, қазақ санасына бейімдеп берді. Олардың бірі Ксенофонт. Ксенофонт біздің заманымызға дейінгі 430-354 жылдар аралығында өмір сүрген ежелгі грек тарихшысы, жазушы әрі ойшыл. Оның 7 томдық грек тарихы Спарта мемлекетінің құрылымы, экономика сынды еңбектері бар. Ол Сократ шәкірттерінің бірі. Еске салайық, негізінен Сократ қолжазбалары мүлде сақталмаған. Алайда оның ой еңбектері Ксенофонт арқылы грек әдебиетіне жетті, ал қазақтың әдеби мұрасына Абай арқылы қосылды. Ксенофонт деген ол философ болған, ертеде гректе заманда. Мынау умственное развитие в Европе деген оқулық Абайдың қолына түскен. Грек философтары, барлығы адамзаттың қабелілі философтарын бәрі жазылған, соны оқыған.
Абай тек қана оқып қойған жоқ, қазақтың ой-санасына түсінікті етіп туынды жазады. Ксенофонттың Сократ туралы естеліктерінің 4-ші тарауы Құдайдың адамға қарым-қатынасы туралы Аристодеммен әңгіме деп аталды. Ал Абай 27-ші сөзін аталған шығармаға негіздеді, яғни Сократ хакім сөзі деді. Қос ойшылдың да еңбегін салыстырар болсақ, ұқсастықтар мен өзгешеліктердің де бар екенін аңғаруға болады. Мәселен, екі автордың да ойы ортақ, негізгі бағыты бір болды, яғни Құдай мен адамның қарым-қатынасы. Абайдың қара сөздеріндегі айтылған мәселелердің сол оқулықтан оқыса алған. Бірақ Абай философия туралы сөздерді байқап-байқап алған. Байқап алатыны оқысы философия дегенді мойындамаған. Философия деген Абайдың түсіндігінде бұл дінсіздердің ой санасы. Мәселен, Ксенофонттың естеліктерінде Сократ пен Аристодем арасындағы әңгіме былай жазылған. Құдайдың бар екендігіне күмәнданасың, сондықтан да оны шын ықылас пен қошеметтемейсің деп Сократ Аристодемге реніш білдіреді. Оған Аристодем: Сократ, мен бір жаратушымның барын мойындаймын, бірақ ол менің ұлықтауымнан да биік. Абай осы жауапты, ол Құдайдың ұлықтығына үнкәрім жоқ, бірақ сондай ұлық Құдай менің құлшылығыма неғылып мұқтаж болады деп Аристодемнің жауабын кесімдірек түйеді. Абай Сократ танымын Хауаси Хамса, Тахих сынды сөздерді қолданып, мұсылманға, оның ішінде қазаққа түсініктетіп жазады, тереңдетеді. Хауаси Хамса сөзі ақыл мен тану керектігін айтады. Құдай жолында соқыр сенім болмайтынын, оны ақыл пайыммен түсіну керектігін білдіреді. Абай 27 және 28-ші сөздерінде, әсіресе дін мен мораль жөнінде ерекше мән беріп айтқан. 27-ші сөзінде Сократ пен Аристодемнің арасындағы сұхбатқа құрылса, 28-ші сөзінде Құдайдың адамға қарым-қатынасы туралы пікірмен келіспейтіндігінде айтады. Себебі адамды Алла жаратты, бірақ адам өмірде адамның өмірдегі әрбір ісіне Құдай жауапты емес. Себебі саған ақыл берді, ой берді, саны берді, соны пайдалану адамның өз еркінде. Бұның барлығына адам ақылмен, өзінің ғибадатымен, иманымен сеніп түсінсе, сол жөн болады дейді. Жиырма жетінші қара сөзінде Абай хәкім: жә, пайдалы нәрсе дүниеде көп. Бәрінің пайдасы көрініп, білініп тұрады. Кейбірінің пайдасы анық білінбейді дейді. Абай шығармаларында да анық байқалмай тұрған астарлы ұғым мен түсінік көп. Біз оның туындыларының тереңіне әлі толық бойлап үлгерген жоқпыз. Меруерт Қыдырбайқызы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Кәсіби спортшыға карантинде кедергі емес. Жеңіл атлетикадан халықаралық дәрежедегі спорт шебері осылай дейді. Жетісудің мақтанышы Айман Ратова үйде отырып шынығып онлайн сабақ беріп жүр. Айман Ратова спорттық жүрсен Түркиядағы халықаралық жарыста қола медаль еншіледі. Токио олимпиадасына жолдама алған. Сонымен қатар дүбірлі жарысқа дейін Нұрсұлтан қаласы мен Қырғызстанда оқу-жаттығу өткізуді мақсат еткен. Алайда COVID-19-дың кесірінен бұл жоспарлары іске аспады. Дегенмен спорты бапты жоғалтпау қажет. Сол үшін күнде үйде бірнеше әдістер жасап, ет қыздырып, шеберлігін жетілдіреді. Үйде в основном йога, планка, статика, на мобильность жасаймыз. Неше түрлі тренировкалар көп жасайды. Қазір бәрі онлайн жүргізіп жатыр. Тренировканың бәрін қараймыз, бүкіл спортсмендер спокойно сұхбаттарын тыңдаймыз. Біз обычно тауға кетеміз, Қырғызстанға. Қазір Турцияда сбор жақсы өтті бізде, Сочида жақсы өтті. Сол. Енді қазір ыстық болса, жазда карантинде ашса, онда Астанада Щучинскқа барайын деп отырмын. Ыңғай келсе. Спортшы күніне екі уақыт дайындалады. Сонымен қатар арасында әлеуметтік желі арқылы шеберлік сабағын өткізеді. Осылайша жеңіл атлетикамен айналсам деген жергілікті тұрғындарға да мүмкіндік беруді жөн көріпті. Бұл жолда оның ата-анасы үлкен қолдау көрсетеді. Енді біз Айманға постоянно үнемі қолдау көрсетіп тұрамыз, карантинге қарамай. Форманы жоғалтуға болмайды. Карантинге мынау жаман ауруға байланысты үйде қазір постоянно оқу жаттығуын өз постоянно өткізіп жатыр. Қолдап отырамыз біз.
оқушыларымызға да айтамыз постоянно осы. На олимпиаданы ауысқанына байланысты 25-21 жылы. Әрқашында біз енді дұрыс болды деп ойлаймыз. 21-ге сол дайындықпен барады деп ойлаймыз. Айман Ратова індет сейіліп, карантин аяқталған сәтті асыға күтіп жүр. Төтенше жағдай алынып тасталысымен текелі бағытына қарай 15-20 шақырым жүгіруді көздеп отыр. Айта кетейік, мамандар Айманның олимпиада ойындарында жүлде аларына үмітті. Бұрын бізде Ресей болған, бірақ қазір олар банда, сол үшін олар выступать етпейді. В основном бізде Япония, Китай, сосын Италияның қыздары, әр елден бір-екі қыздан мықты қыздар бар. А бұрын бізде только Ресейдің бүкіл сборнасы мықты болатын, бірақ олар әлі тренировкасы бар. Қазір все дисквалда. Айман Ратова ғаламтор желісі арқылы шеберлік сабағын өткізе бермек. Сонымен қатар ол төтенше жағдай кезінде халықта қауіпсіздік ережесін сақтап, ортақ заңға бағынуға шақырады. Жарқын Нұрланұлы, Ержан Дүйсенов, Жетісу телеарнасы. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.